Арадан 23 жыл өткенде Мырза Шөл жұлдыздары атты жас әншілердің байқауы қайта жаңғыртылды. Мақтарал ауданының 90 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырған өнер додасы кезінде талай таланттардың бағын ашқан. Сайыстың жүлде қоры да қомақты. Сонымен миллионды қанжығасына байлап қайтқан жас дарын кім? Келесі бейнесюжеттен толығырақ білесіз. Ең алғаш рет 1993 жылы бастау алған байқау талай таланттардың тұсауын кескен. Мәселен, алғашқы байқаудың өзінде ақ бас жүлдені еншілеген Жұбаныш Жексенұлы, араға жыл салып отырарлық Қадиша Шалабаева байқау жүлдегерлері атанған. Ал араға ширек ғасыр салып қайта ұйымдастырылып отырған сайыстың салмағын бірқатар маңызды даталар тағы да арттырып отыр. Биыл Астана қаласының 20 жылдығы мен Мақтарал ауданының 90 жылдық мерейтойы. Мырза Шөл жұлдыздары байқауына Бәйдібек ауданынан келдім. Бұл байқаудың шарттары жалпы осы Мырза Шөл туралы, Мақтарал туралы әндерден бірінші өлеңге. Екінші кезеңде жалпы еркін тақырыптағы әндерді орындадық. 5 жастан бастап ән айтқам. Кішкентай кезімнен Музарт тобын, Мейрамбек, Сәкен ағаларымыз естіп өскенбіз. Байқаудың ашылуында сөз алған облыс әкімі аталған іс-шараның маңыздылығына тоқталып, бірқатар аудан азаматтарына облысқа сіңірген еңбегі үшін медалі және алғыс хаттарымен марапаттады. Осы Мырза Шөл жұлдыздары атты байқау, жарыс ешқашан үзілмей жыл сайын өтіп тұратын болады. Құтты болсын. Бүгінгі жарыс Мақтарал ауданының 90 жылдығына, еліміздің бас қаласы Астананың 20 жылдығына арналып отыр. Бұл үлкен атаулы оқиға, мерейтой. Осы айтулы оқиғаларға мақтаралдықтар экономика жағынан, әлеуметтік жағынан, өнер, білім саласында үлкен табыстармен келіп отырсыздар. Өнер додасына өңіріміздің 20 жас таланттары қатысып бақтарын сынады. Байқаудың бас жүлдесіне 1 миллион теңге қаржылай сый тігілген. Байқау қорытындысымен бас жүлдені мақтаралдық Әріпқан Нұрислам алса, бірінші орынды шымкенттік Сарын тобы иеленді. Ал екінші орынды Ордабасы ауданынан келген Айнұр Абубакирова және үздік үштікті шардаралық Жандос Әшірбеков пен түркістандық Біржан Сапарбековаға бұйырды. Май құрмет жасап қойсаңыздар жарасады. Марапат құтты болсын, әрқашанда жеңісті